Мінекей, Қажымахан үміткеріміздің асыл арман әнін барлығымызда естідік. Қазылар алқасы. Қажымахан бұл Ескендір ағамыздың асыл арман әнін жалпы енді күллі қазақ біледі ғой. Тыңдап жүр, көріп жүр. Енді сенің орындауың жаман болған жоқ, бірақ бір әттеңен айы. Жаңа ортасына припев болған кезде вокализ орындадың ғой. Сонда анау көтерген кезде көлмесін, соны сен айтпай қалдың керек еді менің ойымша. Сонда білінбей қалатын еді. Сенің өзіңнің кішкене бір қалай айтсам екен, дауысыңның неңді көрсетпей қалдың сол жерде. Көтергенде әлі соңына жеткізу керек еді. Я жаңа тек сәл ғана вокализ қоя салу керек еді. Сол жер сені құртып жіберді шыны керек бұл әнде. Менің өзім ішкі жалпы өз пікірімде бұл. Әртістерім айтып жатар. Жалпы енді болашағың жарқын, әлі де талай сахнада ән айтып жүретініңе мен сенімдімін. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Қазылар алқасында Әсел ханым, өзіңіздің ойыңыз. Қажымахан, мен сенің арманым, құдіретіңе түсінбедім дейді, мен саған түсінбедім. Өйткені жоғарғы ноталарда сен айғайға кеттің. Жүрек емес, жүрекпен айту керек. Айғайға кетіп жатыр. Шыққан кезден басап, сен музыкаға ілеспедің, өзіңмен өзің басқа бір ойда, қалай айтсам екенде, бір қобалжу ма бірдеңе болды. Қандай керемет музыка анау, қандай керемет әуен. Сол әуенмен өмір сүру керек қой, арман тап тұрсың. Жоғарғы ноталар келген кезде біз сенімен бірге қиналып қалдық. Сондықтан енді әрі қарай сәттілік тілеймін, жұмыс істеу керек әлі. Рахмет. Көбірек жұмыс істеу керек. Бұл пікірменен тәуелсіз сарапшыларымыз келісер ме екен? Мұхтар мырза. Жоқ енді айтып тұр ғой енді. Дайын келген, ақ көйлек қара шаба киіп келген, не керек енді? Қажымахан бүгін дайындалды, шыны керек. Жігер мырза, Қажымахан келесі кезеңімізге өте ме, әлде өтпейді ме? Мен сені келесі тұрдан көргім келеді, я деймін. Жігер мырза «я» жауабын берді. Әсел ханым, өзіңіздің жауабыңыз? Менің ойымнан шықпады, шын айту керек, жоқ деймін. Айтайын деген, ең жоғары нотада жоғары ұстап көтерпісің, бірақ жұмсақтық. Асыл арман. Жоғарыда, бірақ қадап тұрсың, жұмсақтық. Сонда көрмеді, айқайға кетіп қалдың тағыста. Ал айыпқа берме, жоқ. Енді бәрі мені қатал, әділқазы деп ойлайтын шығар, бірақ дәл осы сәт, дәл осы сәтте дайын болу керек деп ойлаймын. Мүмкіндік беріп, келесі кезеңде жақсы айтады деген меніңше болмайды. Ол қазіргі сәт, сен қазір дайын болып шығуың керек еді. Сол себепті мен жоқ деймін. Мен енді талабың үшін ризамын. Жалпы енді өзіңнің жаңағы қабілетіңе сай ән дайындау керек еді. Бірақ енді талабың соншалықты жақсы. Сондықтан да мен «я» деймін. Ендеше, Қажымахан, еш уайымдама, еш қобалжыма. Бүгінгі жобада сен Қазылар алқасының мүшелерінен үш «жоқ» жауабын естідің, екі «я» жауабы болды. Әттеген ай деп, өкінішпенен біз сенмен осынау жобамыздан қош айтсамыз. Талабың ғана жаусын, биік белестерден көрінігі жасын деген тілегімізді білдіреміз. Қош өмет, шабалақтарыңыз!